А жұмыстар не болатыр? Ой, вайымдамасаңшы. Шешеміз ғой. Жақсы онда, хабарласамыз, сау бол. Иә. Кірсін, кірсін, кірсін. Қалайсыздар? Жұмыстарыңыз жақсы ма? Амансыздар, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы. Өткендегі мәселе сіздің арқаңызда шешіліп кетті, жақсы. Өзіңізге жеке жолығып бір рахметім бар еді. Өзіңізге жеке табыстар тілеймін деп. Я күтіп тұр ма? Ей, жарайды болды, кіре берсінші. Аға, мен алдындағы мәселе бойынша келіп едім. Сол мәселенің хабары болайын деп жатыр ма? Қазір саған дайын бері қоятын үйіміз жоқ. Халықтың бәрі кезекте тұр. Аға, енді өзіңізде білесі ғой өтініш. Менің жағдайымды да білесіз. Ай күнім жақындап отыр. Оның үстіне күйеуім мен де ажырастым. Бұл не аға? Аға, мен сізге жағдайымды түсіндіріп айттым ғой. Амалын тап дедің. Амалын саған айттым. Жарайды. Бір амалы болар. Еліміздің оңтүстік өңіріндегі жаңа дамуын бастаған қалада бала сату дерегі тіркелді. Бауыр еті баласын тірі тауарға айналдырып, жаңа туған нәрестесін сатпақ болған ана ұсталды. Қазіргі таңда осы жантүршігерлік оқиғаға байланысты заң аясында тергеу жұмыстары жүргізілуде. Айта кету керек, көке ғана өз баласын 2 миллион теңгеге бағалаған. Жалған дүние, жалған неге, ақша байлық, арман неге. Нағыз байлай адам болу жазылмаған заң бар екен. Кейде біз қарабастың қамын ойлап, өзгелердің өмірін құртамыз.